Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы актер Болат Әбділман мырза. Болат аға, қош келдіңіз студиямызға. Көңіл күйіңіз ба? Көңіл күй жақсы. Дүние құлпырып жатыр. Соған байланысты біздің де көңіліміз құлпырып. Басқаша бір сезім. Сол тезірек сол жуанның жіңішкеріп, жіңішкерінің ұзаратын осындай бір заманның несіне өтіп өтсек деп сондай үмітпен отырмыз. Бәрекелді аға. Аға, әңгімемізді бірден қыздырып бастап алып кетсек, рұқсат болса. Өзі Смағұл Елубай ағамыздың сөзін білесіз ғой, ел боламын десең, экраның түзеледі. Иә. Yeah. Лениннің сөзі тағы бар, өнер атаулының төресі кино дейді. Иә. Yeah. Әрине біреуді бір сүйкетіп сынай салу, жазып жіберу бір дүниедегі ең оңай жұмыс қой аға. Жалпы әртүрлі фильмдерге қатысты айтып отырмын. Ал өзіңіз актер ретінде, азамат ретінде бір фильмге түсуге ұсыныс жасалған кезде ол картинаның болашақта бір қазақ қоғамына берер пайдасын немесе зиянын қаншалықты екшейсіз? Енді ол әрине актер жаңағы кино шақырылған кезде менің түсінігімде ол екі жағын қарайды. Бірінші жаңа өзің айтқан көтеретін жүгі, актер ретінде мен бұны мен не айтамын, жалпы бұл образ маған қандай жаңағы баспалдақ болады, болашақтағы биікке шығады деген нәрсесін қарайды. Екінші әрине материалдық жағын қарайды. Енді екеуі қатар келсе құба-құп әрине ол актердің бақыты. Ал кейде енді рөлдің көріп тұрасың, бұрын ойнаған рөлдерің ұқсас, бірақ саған материалдық жағы керек болып тұрады. Бала шаға бар, сондықтан не амал жоқ, кейде сол ақша үшін жақсы төлеп жатса, ондайға да барасың. Үйдеу ғана жәнешең айтады, айналайын сенің классик болғаның маған беш дейін, сен классикпін деп жүргенде мен бала шағамды немен асыраймын, не беремін олардың, ауызына не салам деген сияқты. Санаң тұрмыс билейді дегендей, о жағына да барасың. А кейде рөлдің өзі сондай бір шынымен ұнап, сондай бір кәдімгідей жүрегіңе жақын тиіп жатса, онда оның жаңағы материалдық жағына қарамауы да болады. Бәрекелді. Аға, сіз көптеген фильмге түскен актерсіз. Әрине қазақта талантты актер жоқ деген сөз емес, жаңашыл режиссер да аз деп айта алмаймыз. Бірақ сол айтқанымыздай бір киноның өнер екенін, бір бүтін бір ұлтқа қызмет ететін өнер екенін түсінетін, сезінетін қабілетті актерлар қаншалықты көп бізде, қаншалықты жеткілікті бізде? Жалпы мен өзім қазақ деген ұлтты ұлт ретінде жалпы өзі актер халық, актерлыққа жақын халық деп ойлаймын. Мына өзі ақын жанды, әсершіл, әрбір нәрсеге жүрегіне жақын алады, болмайтын нәрсеге өкпелейді, бір атын насыбайдан қалады дегендей, болмайтын нәрсеге қуанады, осының бәрі мынау актерлық мамандыққа керек. Жалпы қазақ өз табиғатында жаңағы актерлық мамандыққа өте жақын халық. Сондықтан одақ кезінде де біздің алдымыздағы үлкен ағаларымыз, бүкіл одақтағы актер ретіндегі қай жерде қандай үлкен рөлдер болса, сол біздің қазақтың актерларына көп жағдайда жүгінген. Тіпті анау ресейің болсын, анау басқа жақтағы ұлттар, жапондықтарың болсын. Сондықтан енді бірінші сол қазіргі ол уақытта шынымен өнерді бір көк аспан деп, бұлтсыз ашық аспан, осы өнерді бір керемет армандап, 4 жыл, 5 жыл келіп өнер академиясына түсе алмай, өнер институтына түсе алмай кетіп, бәрібір соны түбіне арманыма жетпей қоймаймын деп, ештеңеге қызықпай тек өнерге келіп, сөйтіп жанкештілік танытып, бүкіл өмірін сол өнерге арнаған актерлар болған. Олар сол арқылы сол өнердің бір қасиеті, сен шынымен шынайы сүйіп еңбек етсең, ол міндеттерді өзінің жаңағы нәтижесін береді. Ол өзінің қайтарымын қайтарады жақсылық жағына. Ал енді қазір көп жағдайда өнерді еріккенің ермегі ретінде
әйтеуір бір жерден көрінсем, бір мынау әнші болып жатыр екен, дауысы жоқ болса да міне керемет әнші болып атақты болып жүр, мынау керемет таланты болмаса да үлкен актер болып жүр, мен неге солай болмасқа деп өнерді үлкен оңай нәрсе деп тезірек халыққа танымал болуға соған салып жатқандықтан ол әрине жаңағы ұлы актерлардың жаңағы кішкене қадірі кете бастағаны рас. Біз актер деп бағалайтын үлкен өнер тұлғаларының кішкене кішірейіп кеткені рас. Сондықтан енді қазақта актер бар, бірақ енді жастар сол өзінің бойындағы талантын сол жаңағы өнерге сол таңдаған мамандығына барса екен, соны солар келсе екен, жаңағы жай жеңіл желпі ауырдың үстімен жеңілдің астымен жүретіндер емес, шынайы өнерді сүйіп келетіндер келсе екен деп ойлаймын. Танымалдық туралы айтып қалдық қой аға, сіз танымал адамсыз, танымал актерсіз. Жалпы енді танымалдыққа құмарлық деген бір кез келген адамның бір болмысында бар нәрсе шығар. Дегенмен бірақ осы елдің өзіңді көп танығанының бір әрине пайдасы бар шығар, ал зияны қаншалықты? Енді ол басында әрине кімге болса да ол сені танып жатса көшеде жаңағы қолыңды алып жатса, ол әрине кішкене көңілің ішің жылып, көңілің көтеріліп қалатыны рас. Қазір көп жағдайда елге көрінбеуге, ел көп жүретін жерге бармауға жаңағы тырысасың. Кейде бір жор жолдастарың, ағайын туыстарың біздің тойға келмеді, біздің қуанышымызға ортақ болмады деп өкпелеп жататыны бар. Сондай жерде барып, енді қазір біреу келіп, ал суретке түсіп алайықшы деп суретке түсе қалса, бітті артынан тізіліп тұра қалады. Содан кейін соның бәрі біреу оны былай түсінеді, біреу былай түсінеді, әртүрлі жағдайда әртүрлі көңіл күйде келеді адамдар, соның бәрі кейде әрине адамды мезі қылатыны рас. Сондықтан енді ол танымалдық әрине жалпы өзі актерлық мамандықтың өзіне актер боламын деген адамның өзі жалпы қарапайым адамдар келмейді бұған. Бала кезден өзін көрсеткісі келіп үйге қонақ келсе, көп бала болса, соның ішінде 4-5 бала жуас болып тұрса, ішінен бірі шығып тақпақ оқып өлең айтып ана қонақтардың ой мына баланың дауысын ай, мына баланың дауысы жақсы әнші болады екен деген сияқты сондай адамдар келеді. Мектепте де сол оқып жүрген кезде. Кейін сондықтан ол өнерге келгеннен кейін мен танымал болуға ұмтылмаймын, актер болғаннан кейін айтып отырмын, танымал болуға ұмтылмаймын деген ол өтірік сөз деп ойлаймын өз басым. Актер болдың ба, сен танымал болуың керексің. Бірақ мәселе сол танымалдыққа сен қалай жетесің. Менің марқұм әкем айтатын, ол кісі Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, өмір бойы облыс театрында істеген, сол кісі айтатын, сендер Алматының актерлары қалтыршықсыңдар дейді. Мен неге қалтыршықпыз дейді? Сендер телевизордан жылтың-жылтың еткендеріңді өнер көресіңдер дейді. Сендер ертең ұлылар, тұлғаларды ойлайсыңдар, абайды ойнайсыңдар, басқа да даналарды ойнайтын болсаңдар, сендер неге беттеріңді жылтың-жылтың еткізіп көрсете бергенше одан да өздеріңді өздерің сақтамайсыңдар? Сендер жеңіл желпі дүниеге неге барасыңдар? Бір жерде бір конференция болып концерт жүргізіп жүресің, бір жерде шоумен болып жүресің, айнайнап сен актерсің ба, жоқ әлде сен кімсің деп маған сонда менде оған беретін жауаптарым болды, енді оны айтпай ақ қояйын. Бірақ енді амал жоқ, жаңа айтқандай оның бәрінің өзінің әртүрлі себептері бар. Жақсы аға, бірақ дұрыс айтып отырсыз енді, дегенмен бір танымалдықтыңда жаңағы басқаша нелері бар ғой, бір түрлері бар дедіңіз ғой өзіңізде, елге қызметіңмен, шын талантыңмен, бір сен жақсы жазушы болуыңмен, талантты актер болуыңмен танымал болу әрине бөлек әңгіме. Ал енді бір қазіргі кезде көп байқалатын бір жайт, жаңа өзіңізде айтқандай әйтеуір бір танылсам деген бір талпыныс, ал осы қаншалықты қауіпті, немесе бір қаншалықты пайдалы? Ол шынында да адам әлі ақыл тоқтатпай оң солын танымай жатып қонған бақ, енді танымалдықты актерлар бақ деп бағалайды. Танымалдылық ол адамды бұзады. Мысалы әлі өнерде бір қиналмай, әлі бір тер төкпей, бір баспалдақтан шығып бер жатып тізесін ауыртып алмай, бір қиналмай жатып а дегенде өнерге келе салады да бір рөлден танымал болып кетуі мүмкін актер. Бір әннен жарқ етіп шығады, бірақ соны ары қарай енді тереңдетіп сол өзін өз ізденіп ел мақтай береді, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап әуре етеді, ішіне қулық сақтап өзіңе сен дейді. Яғни Абайдың сол айтқан сөзінен ғибрат аларлық парасат болса, ақыл пайым болса, онда сен өзіңнің көңіл таразыңа саласың да, яғни бұл адам мақтап тұрса да мен
жоқ, бұл мені жай мақтап тұр. Менің ол мақтағаным керек емес деген сияқты нәрсемен өзіңді өзің тереңірек үңілсең өзің, ары қарай сол мамандық орнына игерсең, онда құбағыл. Ал енді сол мені мақтаған екен деп талтаңдап жүре алмай қалып, соған жұлдызды аурумен ауырып, жұлдызды аурумен ауырғаннан кейін оның ешқандай жазылмайтын ауру. Сол бір рөлдің, бір әннің жетегінде, бір шығарған дүниенің жетегінде сол әлі өзін бір неге қойып алып, екке содан әлі түсе алмай жүрген жастар бар. Сондықтан біздің алдымыздағы тіпті жастарды айтпаған күннің өзінде біздің қатарласымыз, біздің алдымыздағы ағалардың өзі кезінде кеңес дәуірінің өзінде қазақтың бір керемет қасиеттеріне сай бір кемшілік деп айтамын. Осындай спортшы болсын, өнер адамы болсын, бір биікке шықса, бір ары қарай ізденбейді. Жалқаулық па, жоқ әлде немқұрайдылық па, жоқ әлде өзін бітті осыдан артық, мен енді бұдан да керемет, осы менен басқа ешкім жоқ деген сияқты нәрселермен сол нені өзіне ойды кіргізіп алады да содан өспей қалады. Сол бір рөлдің инерциясымен осы уақытқа дейін келе жатқан ағаларымыз бар әлі. Сондықтан жақсыдан үйрен, жаманнан жирен деген, яғни адамның өзінің ішкі тарасында, көңілінде соның жақсылығын алып, жаманнан жирене білу керек. Ал жастарға келсе, әрине сол болған нәрсе, кейде тіпті актерді көресің. Мысалы енді қазір жастардың ішінде кімді айтуға болады? Айталық, мысалы Жауын жүректің балада ойнаған Асылбек Төлепов деген бауырымыз алайық. Сол рөлде мысалы Асылбек шынында да жарқ етіп көрінді. Актер ретінде шынымен жаңағы халық үшін, ел үшін бүкіл бұның бәрі міне режиссер аша білді бұл жігітті. Сол арқылы ол. Ал енді одан кейінгі Асылбектің кейінгі рөлдеріне мен көңілім толмайды мысалы. Мүлдем төмен. Яғни режиссерге де байланысты. Жастарды аша білу ол режиссерге де байланысты. Егер ол тәжірибесі бар актер болса, ол әрине онда оған кәдімгідей басқа шығарады. Асылбек содан кейін қаншама киноға түсіп жүр. Бірде біреуі жаңағы Жау жүректің баланың тіпті өлі несінде бармайды. Деңгейіне мүлдем төмен. Сондықтан міне бұл жерде жас актерларды өсіретін режиссерге де байланысты. Аға, Болат аға, сіз Әкем театрда кәдімгі Абайды ойнаған актерсіз. Абайды оқып сіңірген, кәдімгі Абайдың образын бір жаңа деңгейге көтерген адамсыз, азаматсыз. Қазіргі біздің қоғамда, бір бүгінгі қазақта Абайша жақсы көріп, жақсы көре тұра сол Абайша сынап қарасаңыз, не айтар едіңіз? Абайдың ең басты мен өз түсінгенім, Абай ақылды да, қайратты да, білімді де, талантты да бәрін жүрекке жүгіндіреді. Яғни жүрек, жүректің көзі ашылса, хақтың түсер сәулесі іштегі кірді қашылса, адамның хикмет кеудесі. Жүректің көзі ашылу деген не? Яғни адамның жүрегі жұмсару. Адам біреудің қайғысын өзінің қайғысындай сезіну. Яғни сол адамгершілік. Тіпті өзіңнің маңайындағы достарыңа, отбасыңа, халқыңа деген жаныңның ашуы, сол үшін шынымен кәдімгі өзіңнің қайғыңнан да халықтың қайғысын, ұлттың қайғысын, ұлттың тағдырын жоғары қой. Мен Абайдағы ең басты мен өз түсінгенім жүрекке байланысты. Мысалы, әр рөл актерді тәрбиелейді дейді. Мысалы, мен өз басым 40-қа дейінгі жасымда еңкейгенге еңкею, шалқайғанға шалқайы деген ұстанымды ұстадым. Ал енді 40 жаста Абайды ойнағаннан кейін мен мүлдем өзімнің өмірге деген ұстанымды өзгерте бастадым. Қазақтың таспен атқанды аспен ат деген қағидасы жаңағы жүректің тіпті өзіңе жау болып тұрған адамның, қас болып тұрған адамды түсінуге болады. Ол неге саған жау? Яғни сен мүмкін көтеріліп келе жатырсың. Сол үшін жау шығар, саған сол үшін қастандық жасап жүрген шығар. Болмаса сен бір кезде байқамай аяғын басып кеткен шығарсың ағалар. Мүмкін дұрыс амандаспаған шығарсың. Міне соны, сол арқылы сенің алдыңдағы өнердегі бір азаматтар, режиссер ағаларың сенің жаңағы кислородыңды жабу. Яғни бұл кезде бір кезде мені бұл сынады, менің киномды сынады, болмаса менің немді сынады, бұл кім менің немді сынайтындай деген сияқты. Соның артына жаңағы шырақ алып жүгіріп, жең ұшынан шоқпарын қоқыңдатып, артыңнан жаңа жүгіріп жүрген ағалардың өзін мен бұрын солай қарайтын. Ал осы Абайдың рөлінен кейін мүлдем мен ол адамдарға қараймын да күлемін. Оның бәрі адамның иманының күшеюі. Сен біреуге жамандық жасасаң, яғни Алла Тағала ғұмыр кітабында бәрі жазылып жатыр.
сен жасаған жамандығың ол міндетті түрде қайтып келеді, саған ешқайда кетпейді ғой. Сол сияқты сол тұрғыдан келгенде мына Абай қазіргі замандағы адамның адамға деген тіпті әуелі адамның адамға емес, мына бауырдың бауырға, бір ана бір әкеден бір анадан туған бауырлардың бір біріне жүрегінің қатты мейірімсіз болып қатыгез болып кетуі, өзінің тоғыз ай тоғызын көтерген шаранасын өзінің сәбиін далаға лақтырып кетуі, осының бәрі адамның жүректің әбден қатайып кеткендігі. Абай сондықтан осы тұрғыдан келгенде қазіргі қоғамдағы бізге бір жетіспейтін нәрсе бір ауыз жылы сөз, адамның адамға деген мейірімі, адамның адамға деген адамгершілігі. Аға, осы 50 жылда ел жаңа десек, Қазақстан сол 50 жылдың бел ортасына енді жетті. Бір актер ретінде емес, бір азамат ретінде, бір шын объективті бір пікіріңізді айтыңызшы, осы тәуелсіздік жылдарын қалай бейнелер едіңіз, бір қалай бағалар едіңіз? Тәуелсіздіктің мынау біз көп жағдайда тәуелсіздікте деп тәуелсіздік қана ұран деп плакат қып көтеріп жүрміз. Көп жағдайда тәуелсіздіктің қадірін біз ұғынбаймыз. Тәуелсіздіктің қадірін сол кезіндегі сол заманда да сүрген адам, осы заманда да өмір сүрген адам ішіндегі мынау көңіл тарасы, ішкі мынау жан дүниесі сезінуі артық адамдар оны бағалайды. Тәуелсіздік жолында біздің қалай еңірегеніміз, көзімізден жас аққаны, маңдай теріміздің төгілгені, біздің алдымыздағы ағаларымыздың оян қазақ деп қазақты осы оятуға тырысып, сол үшін өмірінде идеясын бәрін соған арнап, сол үшін құрбан болған ағалардың рухын сезіну. Ал енді мен бір нәрсе жаңағы тәуелсіздікте шынында да тіпті қарапайым мысал ретінде. Мен мысалы осы қалаға 77 жыл мектеп бітіріп келдім. Көшеде келе жатасың, автобустың ішінде қоғамдық көліктерде көшеде жүресің, бір қазақтың қазақ қарагөз бір қазақты кездестіруге зар боласың. Қазір өзіңнің ана тіліңде сөйлейсің бе, не айтқың келеді, ұлылардың қайсысын айтқын келеді, кезіндегі бізге жаңағы атқа теріс мінгізіп мынау оңбаған деп көрсеткен адамдардың қазір сен нағыз ұлт үшін соны Кенесарыдан бастап Мұстафа Шоқайлар болсын ұлт үшін өмірін арнаған адамдарды сен қалай көңілмен қабылдап қалай айта аласың, тарихыңды, дәстүріңді, өзің бір нәрсе қазақтың өзін өзі бағаламай қазақтың бүкіл дәстүрлерін, ұлттық жаңағы нақыштарын басқалар қабылдап, басқалар кеше ғана көрсетіп отыр телевизордан. Сонау Ұлыбританияда қазақтың қазақ үйі үлкен көп жаңағы мейрамхана жасап қойған, ең байлар сол жерде өткізеді екен қазақтың қазақ үйі. Өйткені өте ыңғайлы дейді, бұрыш жоқ, айналып жүре бересің. Қазақтың философиясы солай ғой, келе жатып бұрышқа тіреліп қалмайсың, ананың ішінде кәдімгі емін еркін жүре бересің. Сонда ана жерде жаңағы отырып алып той жасайды екен жаңағы байлар. Ішінде билеуге дыңғайлы, отыруға дыңғайлы, ананың өзі бір керемет. Ал енді қасын ауыл салып қояды екен, орды бір отырып бүркітін ұстап, біреу тазысын ұстап, соған қарап отырып кейде шынды да ойлайсың, шіркін осындай осындай нелерді өзіміз соны ары қарай елге көрсете білсе, соны өзіміз бағалай білсе, қадірлей білсе. Осының бәрі тәуелсіздіктің арқасында келді ғой. Басқа тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте демекші, өзіңнің ұлтыңның тарихын, мынау үйдің салған фундамент іргетасы қалай мықты болса, үй соғұрлым мықты болады. Сондықтан оның іргетасы мықты болмай, оның қабырғасы мықты болған үй ұзақ тұрмайды ғой. Жолдасымда айтады, сен балаға кейде қатты қарайсың деп. Мысалы маған бір көрші келіп, сіздің балаңыз осындай бір бұзықтық жасады десе, мен ол баланы өте қатты жаңағы оны келесі жолын жасамауға қарай бағыттаймын. Ал енді кейде біреудің баласына айтса біреу барып, ол өзінің баласы, тіпті жаңағындай жаман нәрсе жасаса да өзінің баласы керемет болып, соны ақтап алуға тырысып, ол сонда білмейді, ол ертең ол сол арқылы керісінше ертең оған рұқсат берген ата-ана одан да зорға рұқсат береді, ол одан да зорға рұқсат береді. Сөйтіп өзіңнің үйдегі әкесінің қалтасынан ақша ұрлаған, тиын ұрлаған бала ертең біреудің ақшасын қалтасынан ұрлайды ғой мысалы. Сол кезде сен соны дер кезде тоқтатпасаң, бала деген ол өсіп келе жатқан жас ағаш қой. Ағашты сен қалай өсіресің, қалай оны тәрбиелейсің, ол солай дүзі болып өседі.
Ал егер оны сол бастан бастап қисық қыңыр болып кетсе, ол ертең тамырда жаймайды, ертең жапырағында жайқалтпайды, ертең ешкімге керек болмай отын болады да кетеді. Сол сияқты әркім өз баласына сын көзбен қараса, сыни көзбен. Сонан кейін мына бізде бір өнерде мысалы бір ауру пайда болды. Келет бір жас кішкенде бала өлең айтады. Мен наймамын, наймамын, болмаса мен албамын, албамын. Бір рудың деңгейінде ғана өлең айтады. Неге ол мен қазақпын деп айтпайды? Неге ол осындай аз ғана қазақ? Соның өзі мектептің ішінде тіпті өлмен қорқатыным. Жаңағы класта оқыған балалар бір-бірінен сұрайды екен, сенің руың кім деп. Сондықтан сол тәрбиеде осының барлығына көңіл аудару керек. Әсіресе баланың жаңағы ұлттық деңгейде, ұлттық нақышта тәрбиеленеді. Содан кейін ары қарай бүкіл әлемге қарай орыс тілін біл, ағылшын тілін біл, іргетасы мықты болса бәрін де біл. Сондықтан сол тұрғыдан келгенде сол тәрбиені әркім өзінің отбасынан солай бастау керек деп ойлаймын. Тіпті қазақта бала тұрмақ өзіңнің жарыңды да тәрбиелеуге тура келеді. Қазақ айтады, қазақтың әр сөзінде жатыр бүкіл тәрбиенің бәрі. Қарамасаң қатын кетеді, бақпасаң мал кетеді. Мысалы, сондықтан оның бәріне әке ретінде, сол үйдің діңгегі ретінде, сол отбасының соған жауап беретін адам ретінде жауапкершілік сенің мойныңда тұрған еш уақыт ұмытпау керек. Сен келе жатқан кемесің, сол кеменің капитансың. Ертең ол кеме суға бататын болса, тікелей сол кеменің капитаны жауап береді. Ол ешқашанда әйелден басқадан көруге болмайды. Егер отбасында кикілжің болып, ол отбасы жаңа кеме құлайтын болса, оған тек қана мен өз басым әкені кінәлі. Ер азамат соған тікелей жауап беру керек. Аға, ердің жасы 50-ден асқанбыз. 60-ында ауылы алыс емес. Ақындап қалдық қой, екі жол. Өмірден не түйдіңіз аға? Өкінбес үшін бір өмірді қалай сүру керек екен? Не кеңестер айтасыз? Енді өмірде шынында да арт жағыма қарай айтсам, көп қателіктер көп болды. Өмірде де, өнерде де. Сондықтан сол қателіктердің бәрін ең басты нәрсе содан бір нәтиже шығару. Сол өмірде көрген нәрселеріңнен нәтиже шығару, соны тоқу. Әлгі Ленин айтады, оқу, оқу және оқу дейді. Ал Алтынсарин айтады, оқу, оқу, оқуғанды көңілге тоқу дейді. Сен бір 100 кітап оқуың мүмкін. Егер содан сен бір нәтиже шығармасаң, соны көңіліңе, соның керемет жерлерін тоқымасаң, ол 100 кітапты судыратып оқып шыққаннан одан ешқандай адам білімді де болмайды, одан ешқандай ештеңе ала алмайсың. Рухани азық та ала алмайсың, ләззат та ала алмайсың. Сондықтан ең басты нәрсе аз оқысаң да, соны тоқи білу. Сол оқыған кітабыңды өзіңнің өміріңмен байланыстырып, содан бір нәтиже шығарып. Жақында мен мысалы бір Нұрлан Хами деген жігіттің Көк қақпа деген кітабын оқыдым. Оқып отырып мен әлгі Көк қақпаның әр әңгімесінен, әр жазған дүниесінен өзімнің өмірімді, студенттік кезім болсын, бозбала кезім, жігіт кезімді байланыстырып отырып, ана жерден көп нәрсені көріп отырдым мысалы. Яғни сол түйген нәрсе өте көп, оның ең бастысы жаңағы оян қазақ, өзіңнің ұлтыңды сүйу, ұлтыңа қызмет ету, ұлтыңның сол қиындығын, соның жамандығын көріп, соған ұяла білу, жақсылығына мақтана білу. Екіншіден енді мына азамат ретінде, өнер адам ретінде, сен жаңа биікке көтерілген саған қарайтын көздігі, сыни көзгі, соған лайық болу. Қоғамдық жерде болсын, бір жерде отырыстарда болсын. Кезінде біз білеміз, мынау 70 жылдық кеңестік дәуірде мынау біздің өнер адамдары жалпы қоғамда ащы, тұщы, сусыз ештеңе шешілмейді. Қуанышта сонымен, қайғыда сонымен, барлық жағдайда бір көйлек алсаң да сонымен шешілетін. Содан кейін ол нәрсе не? Адамның ішіне кіргеннен кейін адамның бүкіл жаңағы неше түрлі жаман әдеттер шыға бастайды ғой. Яғни сен бір танымал адам болсаң, керемет үлкен актер деп сені бағалап келе жатса, сен көшеде келе жатсаң жаңағы біресе көшенің ана бетіне, біресе мына бетіне шығып, екі бетің қып қызыл, көзің қып қызыл, тек жаңағы түріңнен анау шошып, сен кеше ғана кинода көрген сені, театрда Абайды ойнаған сені, көшеде жаңа көрген халық қалай түңіледі? Саған қалай ертең ол спектакліңе болмаса киноға қарап, қалай осыдан үлгі ал деп айтады? Яғни мынау сондай замандар болды, көрдік соны. Соның несе шыға алмай жүрген кейбір азаматтар да бар. Әлі сол өмірден бір нәтиже
өмірден сол бір сол сабақ болмай жүрген. Сондықтан осының бәрі өмірден алған жаңағы жамандықтарыңнан арылу, соны жас келген сайын өзің сын көзбен қарау, сыни көзбен қарау. Әр істеген ісіңе, сөйлеген сөзіңе, жүрген жүрісіңе, отбасыңда да, өмірде де, қоғамда да, қай жерде болмасын. Сондықтан саған бүкіл халық қарайды. Сенің тіпті мына киіп отырған көйлегің, мысалы менің асынарларға киіп отырмын, мен мына жерде мысалы тік жағалы көйлек киіп отырмын да. Мысалы баяғы біздің аталарымыз киген деген сияқты мысалы. Ал мен өз түсінігімде мына жерге келіп мен былай көйлекті киіп, галстук тағып отырсам, біртүрлі жараспайтын сияқты мысалы. Біздің немен қарағанда мысалы. Соның бір кішкене ғана бір ұсақ нәрсе. Болмаса жаңағы барлығына халық қарайтын болғандықтан әр уақытта сен елдің алдында халықтың жанарында болғаннан кейін, назарында болғаннан кейін сен әр уақытта өзіңді тәрбиелеу, өзіңді сыни көзбен қарауың керек. Аға, неден қорқасыз? Енді ұлт ретінде қорқатыным қазіргі мына ұсақтықтан қорқамын. Ұсақтық деп отырғаным жаңағы рухшылдықтан, жершілдіктен. Ал енді актер ретінде өзімнің қорқатыным мына ұстап тұрған үміттің жібінен айырылып қалудан қорқам. Еленбей қалудан қорқам. Сондықтан қорқатын нәрсе көп. Ең бастысы енді бір жаңағы адамның қай уақытта болсын көңілінде, көңіл тарасында әр уақытта бір әр нәрсеге ойланып, байыппен содан бір нәтиже шығарып жүру керек. Неге қарап қуанасыз қазір? Енді қуанатын нәрсе көп. Енді жалпы мен мына ұлттың өз түсінігімде осы ғасыр ұлттың бір дәуірлейтін ғасыр сияқты. Өйткені қазақ ұлтының шынымен бүкіл әлемге танылып жатқан. Енді екінші жаңа айтатыным, мысалы жас актерлыға қарап, жас өнерпаздарға қарап қуанасың. Өнер адамы мінезсіз өнер адамы болмайды. Жуас адамнан, жалтақ адамнан, көмпіс адамнан еш уақытта үлкен өнер иесі болмайды. Актерлік деген ол мінездің мамандығы, мамандықтың ең төресі. Сен кімді ойнамайсың? Жақсында ойнайсың, жағымды да, нар тұлғалы адамдарды да, тұлғаларды, нелерді ойлайсың, батырларды, ақындарды деген сияқты. Соған сай сенің мінезің болу керек. Сол кесек мінезің арқылы сен сол кесек образ жасайсың. Ал егер сен өмірде өзің ұсақ болсаң, оның бәрі қазір көрерменді өтірік кірпік жапсырып, өтірік дауыспен, өтірік жылаумен алдаймайсың. Қазір көрермен бүкіл әлемді көріп отыр. Сондықтан сахнадағы шынайы, экрандағы шынайы сезіну, жүрегіңді соған беру, жүректен шығып жүрекке жетуі сол жасаған образыңның. Сондықтан сол қазіргі жастардың, тәуелсіз жастардың осындай бір еркіндігіне қуанамын. Қандай арманыңыз бар, аға? Арман көп қой, арман асқақ, арман биік. Енді негізгі арманым сол армандаған армандарына жетсе екен. Арманым сол. Бәрекелді аға, осылай уақыт бөліп асылардың студиясына келгеніңізге алғыс айтамыз. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Рахмет сізге. Рахмет шақырғандарыңа. Көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі қонағы болған белгілі актер Болат Әбділманов. Ал біздің сұхбатымыздың жазбаша нұсқасын Республикалық жас қазақ ұлттық апталық газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.